Вот восьмой этаж. Он ходит до восьмого этажа. Александр Галкин лифт жұмысымен таныстыруда зейнеткердің айтуынша көтеретін құрылғы толықтай істен шыққан және оны қайта ауыстырудың қажеті жоқ. Александр Галкинді жаңа лифтінің бағасы да шошытқан. Жақында ғана 8 миллион болған құрылғы қазір 9 миллион тұрады. Мен мәселен ай сайын коммуналдық төлемдерден бөлек 2000-нан 2500-ға дейін несие төлеуім керек. Мынау 8 миллиондікі. 9 миллион тұратыны бұдан да үлкен дейді 5-ші шағын аудан тұрғыны Александр Галкин. Рассчитали вот эти, это было на 8 миллионов, на 9 миллионов там еще больше. Зейнеткердің айтқанымен үйдің басқа тұрғындары да келіседі. Оның үстіне лифтті кешенді жөндеуді 2000-ші жылдардың басында ғана көрген. Дегенмен жақында тұрғындар лифт ауыстырылады деген хабарлама алды. Егер тізімге қол қоймасаңыз, ертең келіп лифтіні сөндіріп кетеміз. Тұрғын үй инспекциясындағылардың айтуынша бұлай айтқан дұрыс емес. Шенеуніктердің айтуынша лифттің ауыстырылуы еркін іс. Оның үстіне аталмыш үйдегі лифтінің ауыстырылуы жөнінде шешім әлі қабылданбаған. Пәтер иелерінің кооперативі жалпы жиналыс мәселесін шешіп жатыр. Көп бөлігі келіскенімен бір бөлігі қарсы екен. Бір шешімге келе алмауда. Тұрғындар қандай шешімге келсе, соны орындаймыз дейді Қостанай қалалық тұрғын үй инспекциясы бөлімінің басшысы Ерлан Оспанов. Сонымен қатар, инспекциядағылардың айтуынша тұрғындар ескі лифтті қалдырамыз деген күннің өзінде шығындануларына тура келеді. Жыл сайын лифттер міндетті сараптаманы өтулер керек. Оның құны шамамен 120 мың теңге. Лифттері бар ұйымдар лифт сараптамасын өткізуге міндетті. Ол халықтың қауіпсіздігі үшін ауыстыру мүмкіндігін қарау үшін өткізіледі дейді Қостанай облыстық сәулет құрылыс бақылау басқармасының бөлім басшысы Самат Мадиев. Қостанай облысында бүгінде барлығы 624 лифт бар. Оның үстіне әр екіншісі нормадағы уақыттан аса жұмыс істеуде. Бұл оларды ауыстыру қажет деген сөз, бірақ лифттердің құны өте қымбат.